апта басы 31 мамырға сай келді. Ал 31 мамыр саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Осынау датаға байланысты мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үндеу жолдады. Сонда бұл ел тарихындағы ең азалы кезеңнің бірін еске алу күні деп атап өтті. Шын мәнінде солай. Өткен ғасырдың алғашқы жартысындағы саяси қуғын-сүргін салдарынан 100 мыңнан аса азаматымыз жазықсыз сотталып, оның 1/4-і атылды. Халқымыздың маңдайына біткен марқасқалар өлім құшты. Олардың отбасы мүшелері де қудаланып, қамауға алынды. Еліміздің аумағында 11 еңбекпен түзеу лагері жұмыс істеген. Солардың бірі бүгінде мемориалды кешенге айналған Алжир. Ол тоталитарлық жүйенің шексіз қатыгездігін үнемі еске салып тұрады. Нұрлан Әбдікәрім Алжирден көргенін, көңілге түйгенін көрерменге жеткізеді. Бұл шырмаудағы гүлдердің жан айқайы 1938 жылы қаңтарда отан сатқандардың отбасы мүшелері ретінде ең бірінші Алжир мемориалды мұражай ашылады. Мұнда қазір 18 мыңға жоқ жәдігер бар. Уақыт өткен сайын сырын бүккен күндердің сарқыншақтары бірте-бірте табылып жатыр. Бірін айтсақ, 2019 жылы мамандар Грузия, Израиль, Ресей елдеріне барып жаңа жәдігерлер алып келген. Софияның сол кезде курсалатын ыдысы және де Крамердің, яғни олардың қыздарының көйлектері де бар. Сол кезеңде әйелдерді дейді алдап алып келген, ішінде де күйеулерімен кездестіреміз деп. Сондықтан да осындай өте сәнді деген киімдерін киіп келеді. Иә, ауыр күндер артта қалды. Дегенмен қанша арда азаматтарымыз бен олардың әйелдері көрген азапты естіген адам бүгінгі бейбіт өмірге тәубе демей амалы қалмас. Жалпы жүрегіміз кішкене толқып, қорқыныш сезімі билеп жатыр. Қазіргі осы бейбіт заманда тұрып жатқанымызға бір кезең, бір мәрте шүкір айтып, енді негізі жастар осындай жерлерге көп келсе. Анна на днях пересмотрела сериал и был тронут и захотел побывать на этом месте, хотел почувствовать все это. Понимаю, что это было тяжелое время. 20-шы ғасырдың қасіреті осылай ел есінен кетпейтіні рас. Өйткені тауқыметті тағдырлар тарих беттерінде қанмен жазылып, ал құрбандардың есімдері тасқа қажалып қалды. Бұл қабырғада 8 мыңға жоқ әйел азаматтарының аты жөндері жазылған, әлі күнге дейін 10 мыңға жоқ адамдардың деректері табылмай жатқан жайы бар. Бірақ әлі зерттелу үстінде. Бұдан шығатын түйін бізге мәлім де беймәлім дүниелер әлі баршылық.